Синоптиктердің айтуынша, сәуір айының басында Қарағанды өңірінде күн күрт жылып, жаңбыр жауады деп күтілуде. Сондықтан төтенше жағдай қызметі тасқынның алдын алуға барынша қамданып жатыр. Аймақтағы тілшіміз Айнұр Абдиева Қарағанды облысындағы су тасқынына байланысты атқарылып жатқан іс-шаралар жөнінде толық мәлімет беруге дайын. Айнұр, облыс аумағына жауған қардың қанша пайызы еріді және күн күрт жылынып, қардың суы еріген жағдайда қандай қауіпсіздік шаралары қолданылмақ? Қайырлы күн, Марал. Мамандардың айтуынша, облыс аумағында жауған қардың 40% қазір еріп кеткен, бірақ кей аудандарда әлі де дала мамыққа оранып жатыр. Асакар және Нұра аудандарында 60% қар қалды. Қарқаралы және Бұқаржыра аудандарындағы 4 өзендерде мұз жарылды. Сонымен қатар өткен аптада Асакар және Нұра аудандарында жарылыс жұмыстары жүргізілді. Облысы төтенше жағдай департаментінің мәліметтері бойынша Қарағанды облысында су тасқынына қатысты жағдай тұрақты. Барлық су өткізу құбырларымен көпірлер тазаланды. Негізгі су қоймаларында су ағызу жалғастырылуда. Барлық гидробекеттерде қатаң бақылауда. Мүмкін біздің су қоймаларымызда су шығару жұмыстары жалғасып жатыр. Бүгінгі күні Самарқанд су қоймасынан 35 куб секундына су шығарылып жатыр. Шерубай Нұрадан 14 кубтан и Ынтымақ су қоймасынан 44 куб секундысына. Оның себебі жаңағы су қоймаларының деңгейін түсіртіп, үлкен сулар келген уақытта сондай суды алып қалатындай жағдай жасап жатырмыз. Биыл аймақтың кейбір өңірлеріне қар жылдағыдан 80%-ке көп түскен. Мамандардың айтуынша, алдағы 2-3 күнде қар күрт еріп, өзендердің ағысы күшейеді. Сондықтан төтенше жағдай қызметкерлері жағаға жақын орналасқан елді мекендердің қауіпсіздігін жіті бақылауда ұстап отыр. Қазір өңірлерде 7000 адам жасақталып, 2500-ге жоқ техника сақадай сай тұр. Мендегі бар ақпар осы, Марал. Рахмет, келе байланыста болған әріптесім Айнұр Абдиева.